Нөмірі 39-шы мектеп стадионының орнына құрылыс салынбайтын болды. Облыстық мамандандырылған сот осындай шешім шығарды. Естеріңізге сала кетейік, қала әкімдігі мектеп стадионын жеке меншікке жалға берген болатын. Оны алған кәсіпкер стадион орнына тұрғын үй құрылысын салмақшы болған. Бір жыл бойы қызу талқыға түскен даудың түйінін жайлы тілшіміз Әйгерім Бозанбаева толықтырады. Павлодар қаласындағы нөмірі 39-шы мектеп жанындағы стадионның аумағы шамамен 1 гектар. Оқушылар спорт нысанының игілігін жылдар бойы көріп келген. Сонымен қатар жергілікті тұрғындардың серуендейтін жеріне айналған еді. Айта кетерлігі, жер учаскесі құжат бойынша мектептің иелігінде делінген. Алайда жергілікті әкімдік оны жеке меншік компанияға аукцион арқылы жалға берген. Құжат жоспары бойынша бұл жер мектепке дейінгі және мектеп жасындағы балаларға арналған жер учаскесі. Сол себепті 39-шы мектептің аумағында салынбақшы болған көп қабатты тұрғын үй заңсыз әрі талапқа сай емес. Осы жер учаскесін заңсыз бөлген тұлғаларға қатысты сот қылмыстық іс қозғау туралы шешім шығарды. Қаламыздағы белсенді топ мүшелері стадионнан айырылып қаламыз ба деп талай мекеме табалдырғын тоздырды. Осыған байланысты прокурор көп қабатты ғимараттың құрылысына қарсы сотқа арыз берген. Нәтижесінде сатып алу келісім шарты заңсыз деп танылды. Сондай-ақ Павлодар қаласының әкімі жер қатынастары бөліміне және ПВ Атлант жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарсы сотқа арыз түсірді. Решение суда вынесено решение. Сот сатып алу келісім шартын заңсыз екенін танып, прокурордың талабын қанағаттандыру туралы шешім шығарды. Берілген дәлелдердің барлығы объективті расталды. Шынымен де, құжат бойынша ол жерде көп қабатты ғимараттың құрылысына жол берілмеу керек. Көп пәтерлі нысанның бой көтеруі жергілікті тұрғындардың жалпы ауданның дамуына кері әсер тигізеді. Действительно, согласно генеральному плану на данный земельный участок. Тараптардың пікірлерін тыңдап, ұсынылған деректерді зерттеген судья осындай үкім шығарды. Бір жылға созылған стадионның дауында тұрғындар жеңіп шықты. Әйгерім Бозанбаева, Дәулет Қошқарбаев, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.